Қарағанды облысының 2023 жылдың қорытындысы. Қарағанды облысы бизнесті жүргізу жеңілдігі бойынша республикалық рейтингте 2-ші орында. Биылғы жылы 12 мыңнан астам жаңа компания ашылды. 5-те 5 мың жоба, оның ішінде 2-де 5 мың жаңа жоба қаржыландырылды. Барлық бастауыш сынып оқушылары тегін ыстық тамақпен қамтылған. Бұл 75 мыңнан астам бала. 200 төсектік облыстық көпбейінді балалар ауруханасының құрылысы аяқталды. Облыста 50 мыңнан астам адам жұмысқа орналастырылды. Жастар кәсіпкерлігін дамыту үшін 1,6 миллиард теңге сомасына 365 несие берілді. Ауыл аманаты жобасы есебінен 2,4 миллиард теңгеге 326 несие берілді. 11 айда негізгі капиталға 727 миллиард теңгеден астам инвестиция тартылды. 11 жаңа кәсіпорын пайдалануға берілді. Көлік инфрақұрылымын жақсарту үшін 195 автобус сатып алынды. Облыстық жеңілдетілген ипотека бағдарламасы аясында кеншілер мен металлургтер үшін 2,3 миллиард теңге сомасына 139 ипотекалық несие берілді.